Барлығыңызға сәлем достар, сіздермен Алтынай. Сіздерге бірінші дайындағанын ақ мінсіз болып шығатын сметаник пирогының рецептісін ұсынамын. Електен өткізілген ұнымызды алып, оған қатты ерімеген сары майымызды қосып, екеуін бірге араластырамыз. Осындай песочный қамыр шығу керек. Және осы қамырдың үстіне 4 үлкен қасық қантымызды қосамыз. Қантты араластырып болғаннан кейін қосытқышты қосамыз. Қосытқышты араластырып болғаннан соң жұмыртқаны қосып, қамырымызды араластырамыз. Міне осындай қамыр шығуы тиіс. Енді салмасын дайындайық. Қаймағымызға 2 жұмыртқаны қосамыз. Әбден араластырып аламыз. Осылай араластырғаннан кейін үстіне қантты қосамыз. Біркелкі болғанша араластырамыз. Біркелкі болған салмамыздың үстіне ванилинді қосамыз. 2 қасық ұнымызды қосамыз. Салмамызды әбден араластырамыз. Салмамыз дайын болды. Осындай біркелкі болып шығу керек. Формамызды дайындаймыз. Нанымызды формамызға дұрыстап жаямыз. Осылай жан-жағының барлығын жабыстырамыз. Осы жайған қамырымыздың үстіне банағы дайындаған салмамызды құямыз. 160 градуста 35-40 минутта пісіреміз. Бәлішімізді 15 минутқа бөлме температурасына қоя тұрамыз. Содан кейін 2-3 сағатқа тоңазытқышқа салып қоямыз. Міне сметаникіміз дайын. Назарларыңызға рахмет.